Good day, pupils. How are you today? Let's start our English lesson. Please take your books and your copybooks and go to page number 78. And today's our new theme is about the Duke of the Edinburgh Award. Сәлеметсіздер ме, балалар? Ағылшын тілі сабағын бастаймыз. Здравствуйте, ребята, начинаем английский урок. And we will start with the vocabulary. Please listen and repeat. Aim. Aim – бір нәрсеге бағытталу, быть нацеленным. Animal Rescue Center. Animal Rescue Center – жануарларды құтқару орталығы, центр спасения животных. Challenging. Challenging – қиын, күш салудағы қажет ететін, трудный, трудовущий напряжение. Charity Shop. Charity Shop – қайрымдылық дүкені, благотворительный магазин. Disciplined. Disciplined – тәртіпті, дисциплированный. Expedition. Expedition – экспедиция. Extracurricular activity. Extracurricular activity – мектептен тыс белсенділік, внеклассная деятельность. First aid. First aid – алғашқы көмек, первая помощь. Focused. Focused – зейнін бір жерге бөлген, сфокусированный. Full potential. Full potential – бар әуелет, весь потенциал. Parachuting. Parachuting – парашютпен секіру, прыжок с парашютом. Pick. Pick – таңдау, выбирать. Progress. Progress – жақсарту, прогрессировать. Royal Palace. Royal Palace – король сарайы, королевский дворец. Rowing trip. Rowing trip – қайық саяхаты, поездка с греблей. Ultimately. Ultimately – сайып келгенде, в конечном счете. Please write down these new words in your copy books. Жаңа сөздерді дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Записываем новые слова в тетради. And please watch this video. And let's do the tasks exercise 3. Fill in with these words. Үшінші тапсырма. Берілген сөздерді дұрыс орналастырып шығыңыздар. Третье задание. Поставьте данные слова правильно. And the homework exercise. You have two. For each of the following sentences, choose yes or no. Иге тапсырма. Берілген сөйлемдерге «я» немесе «жоқ» жауапмен жауап беріңіздер. Домашнее задание. Поставьте к данным приложениям «да» или же «нет» ответы. Please do all the tasks. Good luck!